Келер айда Атырау облысында екі ауданның әкімі сайланады. Саяси науқанға дайындық барысын өңірге арнай барған орталық сайлау комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіров тексерді. Алдымен жастармен кездесіп, ел үшін айтулы шараның маңызын түсіндірді. Кейін сайлау учаскелерін аралап, жағдаймен жіті танысты. Сайлау өтетін Исатай ауданында 15, Қызылқоға ауданында 19 дауыс беру учаскесі жұмыс істейді. Вахталық әдіспен қызмет ететін тұрғындарда саяси науқаннан қалыс қалмайды. Өйткені олар үшін арнайы автобустар ұйымдастырылады. Кеніштердегі сайлаушыларды жұмыс беруші мекемелер мен жергілікті атқарушы билік қамтамасыз етеді. Айта кетейік, 5 қарашада республика көлемінде 3 қала және 45 аудан әкімі сайланады. Барлық тиісті мемлекеттік органдардың дайындығы өте көтеріңкі жоғары болу керек. Оны біз жергілікті билік қамтамасыз етеді деп өз сөздерін беріп жатыр. Сонымен қатар учаскелерді де, бірсыпыра учаскелерді мен аралап шықтым. Тиісті дайындық бар, жоғары деңгейде жұмыс жүргізіліп жатыр.